Иңізге игілік балы телерадио қараушылар. Қараша Шіркеш телерадио компаниядың ноғай бөлігі өз қолғын басылайды. Студияда Фарида Сидахметова. Соң қабарларды береміз. Қараша Шіркеш республикада яңы правительство түзілген. Қыралымызда яшаушылардың санын санау компаниясы басланған. Коронавирус пан ауырғанлардың саны республикада өсіп барады. Қарашай Шіркеш республикадың конституциясына көрі ертіміздің башысы Рашид Темрезов яңы құрылған правительствадың ағзаларымен таныстырды. Правительствады Мурат Аргунов башылайды. Кімлер яңы правительствада кіргендері ақында бізім алдыда сюжетті қараңыз. Республикадың конституциясымен келісте правительствадың тамадасы Мурат Аргунов ертіміздің башысына правительствадың яңы түзілісін тоқтастыруға қаратты. Бірінші орынбасары Хизер Чекуев, орынбасарлары болып Дмитрий Бугаев, Ирина Гербекова, Мадина Гогова, Евгений Гордиенко, Евгений Поляков, Джанибек Суюнов, Мурат Суюнчев танылдылар. Правительствада саулайы ара 16 министерства саналады. Сұлыплы министрлер Казим Шаманов, Зураб Агирбов, Инна Кравченко, Анзор Баташев, Рашид Узденов, Руслан Шаков, Алина Кохов, Роман Баскаев, Альберт Кумуков памбіргесіне министрлер кабинетінде яңа демлерді бар. Олар промышленность, энергетика и транспорт министра Хизир Барануков, финансылар министра Вадим Камышан, цифралық үрлену министра Валерий Медовый, экология бойынша министра Диана Качкарова, МКРУ, МЖКХ министра Ренат Семенов боладылар. Яңы құрылған ясяуқа ісілері бойынша министерства да Ибрагим Тотарқұлов етекшілейді. Рашид Темрезов барысында құтылады, орынбасарларды тоқтастыру сұрауға икон есті талаплады. Законман келісті орынбасарлар правительствадың президиумын тоқтастырыладылар. Алимат Матакаева, Мурат Жанкезов, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Қазан айының 15-нен алып, бізім құралды яшаушылардың санын белгілеу кампаниясы басланды. Бұл ол қайтып өтпеу керек ақында бізім репортажда қараңыз. Бұл тарихты бірінші кере Россияда яшайтын халқылардың санын белгілеу кампаниясы онлайн форматта да озаяқ. Онан алдын санды белгілеу үсі 7 кере озғарылған. Бірінші ол 1926 елда болған. Совет Союзы бұзылғаннан соң, өкмет думасы яшаушыларды санауды 2002 елда қайтарды. Халықтың санын белгілеу 10 елда бір кере етіледі. Мұнда туған тілді әдемлер қайтып құлан ата-аналар ақында да сорау кіргізілген. В этом году предстоящее, которое у нас завтра начинается, кардинальное отличие – это, мы говорим, первая цифровая перепись. То есть в ходе этой переписи будут задействованы электронные устройства. Переписчики пойдут в народ с планшетом, на который закачана база его счетного участка. Бұл адамдардың әйелі болғанларын, яды болмағанларын, олардың білімлері ақында, балалардың санын белгілейділер. Бұл білдіруілерге көрі өкімет, регион, муниципалитетлер дәрежесінде экономикады, инфраструктурады қайтып түзбеу керегін белгіледілер. Керу Кавказ статының бөлік башысы Кулистан Шыдакавадың білдіруіне көрі, саулай бізім республикада санды санау бөліклерге бөлінген, әрбір бөлікті айрым адем қолу етек. Қазан айының 15-нен алып, 897 адем санды санау құлығына кіргесекілер. Айрым резерв бөліклерде бар, онда 150 адем қолу етек. Республикада яшайтын адамдар 23 сұрауға жауап бермей керекілер. Олардың көбісі әуелі елларда да болғандар. Ама мұнда яңы сұраулар да бар. Адам құлық етеме, яда ұлтын шаюда ма, онан басқа болып тағы да бір мәнелі яңы сұрау бар. Национальный язык, как вы в повседневной жизни им пользуетесь, это тоже новшество, потому что, чтобы понять, насколько необходимо вот скорректировать программы там, по родному языку, да, ну не говоря о том, что у нас есть малые народы, для которых очень важно сохранить и иметь статистику по ним, и поэтому вот такой вопрос тоже это новшество. Санды санау процедурасы 1-15 дақиқаның ішінде озады. Оны өкімет услугалар порталында, яды МФЦ-да өтпеу болайық. Мұнда адамдарды волонтерлар елғайықлар. Әвілде болған Россиядың
яшаушылардың санын белгілеу компаниясы көрсетеді. Біздің құралда әйелі болған қысқаяқтылардың саны әйелі болған еркектердің санына көрі артық. Ем яшаушылар өздерінің ясын төмендетпеуді сүйеділер. Аманда қалайда болсын, әр адамды үкіметтің бір кесегі деп өзін санаса, үкімет те қайтып оның яшауын өрлендірмеуі керегін білер ешті. Фарида Сидахметова, Аладинаева, Али Бастанов, соң хабарлар. Қарашай Шеркеш Республикада Россияның басқа регионларындай болып, өкінішкі коронавируспен ауырған адамдардың саны көбейеді деп белгіледі. Республикадың бас санитар емлеушісі Сергей Бескакотов. Қарашай Шеркеш Республикада иммунизациядың дережесі тек яшаушылардың санынан 23% болады. Сергей Бескакотовтың айтуына көре, коронавирус түрленеді. Оның күші өткін ем яшауға артық қауіплі болады. Соның үшін оның әр яңын келуі тағы да ауыр болады. Бас санитар емлеушісі айтуына көре, әлді еңілету үшін яшаушылардың 60% вакцина етпей керек. Ем сонымен біргесіне профилактика ақында да мұтпа керек туы. На сегодняшний день мы наблюдаем рост заболеваемости новой коронавирусной инфекции на территории Карачаево-Черкесской республики. Проанализировав ситуацию с заболеваемостью за последние 4 недели, я принял решение о необходимости расширения контингента лиц, жителей нашей республики, подлежащим обязательным прививкам против новой коронавирусной инфекции. Дело в том, что при анализе возрастных групп, которые чаще всего болеют, мы установили, что больше всего заболевает именно работоспособное население. Лица в возрасте от 30 до 60 лет. Это говорит о том, что в рабочих коллективах, на рабочих местах, в общественном транспорте не соблюдаются меры предосторожности, и люди, к сожалению, заболевают, а дальнейшее распространение инфекции и болезни происходит в домашних семьях. Хочу обратиться к жителям и гостям нашей республики. Сейчас у нас очень высокий рост заболеваемости. И в основном происходит это из-за людей. Во-первых, те, которые не соблюдают меры предосторожности, посещают общественные места, включая такие, как свадьбы, поминки, без защитных средств, находятся в общественном транспорте, в магазинах, в аптеках, без масок, а также тех людей, которые до сих пор не сделали прививку. Прививку необходимо сделать в ближайшие дни. Вакцина в республике есть. Прививка абсолютно бесплатная. Перед прививкой делается осмотр врачом. Никаких противопоказаний, если нет, необходимо прививку сделать. И как можно скорее. Защитите здоровье и жизни себя, своих близких, своих друзей и всех окружающих. Ауырғанлардың саны өскенмен бірге госпитальдерді яңы ерлер әзіленеділер. Черкесті Керу микрорайонында орынласқан ковид госпиталь яңыдан құлығын баслады. Онда саулай алатлар тергелгенлер, коронавирусқа қарсы дәрілер алынғанлар, кислородты өткөретін алатлар, кислород өзді толысынша еткерілген. Сөлі госпитальді 210 адем емленеді. Госпитальді коронавируспен құлық еткен ұсталықлары болған медиклер коллективі ұйылған. Пару недель назад уже был спад, нас хотели даже закрыть, но вот пошел подъем, коечный фонд нас расширили, и вот на сегодняшний день в госпитале лежит 210 человек. В основном к нам ложатся это средней тяжести и тяжелой степени. Вот сейчас в среднем где-то идут поражения от 30 и выше. Вот если говорить там в процентном соотношении, поражение легкое от 30% и выше. То есть это средняя тяжесть. В основном все больные у нас идут кислородопотребные. То есть мы сразу их сажаем на кислород через носовые канюли. То есть они получают кислород для поддержки сатурации. Фарида Сидахметова, Светлана Шаганова, соң хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Существует множество способов сделать предложение, но главное, что вы решились. Саша? 585 золотой. Тысячи причин услышать «да».
Вне осенних каникул с 1 по 3 ноября АГТРК «Регион Тюмень» в онлайн-формате проводит 28-й Всероссийский фестиваль детских радиопрограмм «Птенец» под девизом «Наука, творчество». Для участия в творческом конкурсе фестиваля приглашаются юные корреспонденты всей страны в возрасте от 7 до 17 лет. Положение о конкурсе на сайте ГТРК «Регион Тюмень». Утра в Карачаево Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быел Карачай шахардан теберли едере газбыргылана тартып пожар мурат барды. Черкесск хабез гуку медеш зубитым загазыхожиныга окуға хыршы кочынуш. Нола районда яңы сатсалық манелігі олған меканабы құрылыс басланяк. Абаза район акыт корпынула адзы агазатра корыц айбзихара қызлы. Иги амру коры аша ахицурала анхаракуа таушид. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики, Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике сообщает, что в связи с процессом модернизации налоговой службы, направленной на повышение качества налогового администрирования и улучшение условий предоставления государственных услуг, происходит реорганизация в форме присоединения. С 30 августа все межрайонные инспекции Карачаево-Черкесии присоединяются к Управлению Федеральной налоговой службы России по Карачаево-Черкесской Республике. Все налогоплательщики Карачаево-Черкесии будут состоять на учете в управлении. Прием налогоплательщиков продолжит осуществляться во всех операционных залах, которые действовали до реорганизации. Контактный номер центра 8 800 222 22 22. Обращаем внимание, что в связи с реорганизацией с 30 августа изменятся реквизиты получателя средств для уплаты налоговых платежей. Подробности на официальном сайте. Түні өнлерді біздің құралымызды оқытушының күні белгіленген еді. Байрамның алдында Еркінюрт ауылының орта мектебінің етекшісі Любовь Керейтова мен Алимат Матакаева расып хабарласты. Любовь Рахметовна, күні құшы осын. Ет ел оды, сіз сосы орта мектепті етекшілей тағаныңыз. Менің ойымша, со ет елдің ішінде озған ел еңді қиынлы бөреді, еңілі оман ел бөреді. Кенеде сіздің мектептің оқушылары, ем оқытушылары, әлбетте солардың күшілерімен қандай да бір иконетімсілерге де етістіңіз, икон саулы россиялық муниципалдан басылып, саулы россиялық дәрежелі конкурсларда қатынастыңыз, қандай мамаламаларда қатынастыңыз, ем иконде сондай етімсілерге де етістіңіз, соның артынан ашықлап айтсаңыз екен. Озған жыл қиын болды, амандама бек сүйінушілер де көп болды біздің школымызға, мектебімізге. Сүйінушілер біздің балаларымызбен байланысты. Балаларымыз көп, екі баламыз биыл Москваға да барды. Біреуісі 11-ші класстың қызы Фатима Текеева. Муниципалдық конкурста бірінші место алып, по избирательному праву. Онан республикада қатынасты, республикада да победитель болып, Фатима Москваға барды. Москвада да өзін бірде кем көрсетпей, ару болып көрсетіп, сөйтіп, грамоталар алып қайтты. Оқытушысы Руслан Юсупович Баймурзов. Ол өзі де өзінің дерістерін бек сүйеді.
балларды бек сүйеді. Дерістерден басқа түрлі-түрлі конкурстарды балларымын барады. Илда да, ем илда да, сонды бірінші орындарды алып келеді баллар. Ясымыз Хайрбек Айтакаев, без срока давности ол илда да болады сәченинелер конкурс. Басында со муниципалды районда болды бізім конкурс. Хайрбектің құлығы Бек Ару деп, өзінің атайын ақына жазған қауғы заманда. Үлгін атақай атайы, өзінің дедурнесі атайы, атасын атасы. Жазы несі таппай, қайырдай қалғанын білмей, бір заманда бір үзілестіріп, сон үлгін ерін тауып, ені сон ақымнан өне сөйлігі Хайрбек жазған. Оқытушы сон Фатима Тоғанымына. Бек сүйіндік районда бірінші месті алған заманда, онын республикада бірінші месті деген заманда көтереді бек сүйіндік. Онын олар заманы кетіп, бізге яздылар Хайрбек Баряк Москваға. Біраз нетті, Москва деген ашының қанеші сүйінішіміз көтерзатты да бұттырып, сау осын бізің ғабамыз, еоларын әнелерінде көтер қайғырмаңыз. Көтіріп, өзімізге аламыз мойнымызға деп, көтіріп, елінде өтшітін оқытушының да, баладың да елінде төліп, сөйтіп екеулері Москвада барылар. Любов Рахметовна, менің ойымша, мен Еркен Юрт ауылында патриотлық тәрбиелеуге артығырақ әсер берілді. Ардайында ол мен сіздің оқытушылардан басталған бор, мен Баймұзақты айтып өздіңіз, біз білеміз, ол икон құлықларды жүргізеді, соның үстінен балаларға да сол көрінетін бор, не десең, сізде музей бар. Музейіңіз көп жылдан бері әрекетлейді. Алдын басқаша түзілгенін сөйлеуге жаңғыртылған музей. Соның үлесі ақында айтсаңыз екен, сосындай патриотлық тәрбиелеуге, бірінші құлықты үзілеу құлықларға, естеліктерді түзету құлықларға қайда есберледі. Мына музейіңізде сол жерде бір орны бар ма екен, сол балаларын сөйтіп соға қарайтандарына? Әлбетте, ол құлық ең бек жауаплы құлық деп санаймын. Біз тек оқытпаймыз балаларды, аруды оқып біліңіз, жазып біліңіз. Бірден ең басында балалар аруа деп болып өспеу керектер. Аруа деп болып қай заман өсекті, өзінің туған ерін, өзінің туған өскен ерін, атасының, анасының, яшаған ерін білсе, сол заманда ару бала болып өсіп, оқуды ару керек деп білеміз. Музейіміз онды жерде бек орындалып тұрады. Руслан Юсупович, бізде сіз айттық өзіңіз, өзінің халқымызбен бек байланысты музейіміз «История моего ауылы» деп айтылады. Амандама Салой құлықлары Руслан Юсуповичтің халқымызбен байланысты. Салой барған конференциялары Руслан Юсуповичтің сол дар деп олады Илдада. «Космогонические представления нагайцев», «История ауылы Еркен Юрт» в 17 веке. Ноғалардың асылары деп ене сондай құлықлар жүргізіледі. Салой біздің барған балаларымыз көтерестіміне Озғаны Узденова Сабина деп қатылды. Елда да бірінші мест алып тұрған, именно сонды біздің құлықларымыз үшін. Біз ше, оны басқа да нелерді бар, но өзіміздің халқымыздың ақын айтып бады болды. Басында адем өзінің халқын ақында білмейерек деп ойланамын мен. Халқымыздың ақында білсек, басқа халқтықында білек біз. Сау болыңыз, хабарласуыңыз үшін. Любов Рахметовна, халқтың керектегі сол балалар, балалардың тәрбиелеуі. Оқытушының қолында сізге икон етімсілер, саулық, сағынаман, сау болыңыз. Соңғы заманларда ноғайлар топласып яшайтан юртларда халқымыздың шайыры Гамзат Аджигелдиевтің естелігіне бағысланған бәленші яратушылық ескерулі кешкілер ұйғыланады. Қара ноғайдан Эмир Утевалиевтің М. Рабиат Коковадың сюжетін қараймыз. Дагестан Республикадың Қарағыс ауылында балалар Гамзат Аджигелдиевтің яратушылығымен танысадылар деген интернет проекттің сүйемкаларын бітірділер. Амалламада Қарағыс ауылының Кедірниязов атлы орта мектебінің оқушылары ортақшылық еттілер. Құлық 15 үзіктен түзілінген. Оның барысында оқушылар Гамзат Аджигелдиевтің повестілерінен әм балладаларынан үзіктілер оқыдылар. Шайырдың яратушылығы бойынша өз төргеу құлықларын естірділер. Әлігі күнде Ясяуқа көвісінші интернетті құланатан себеплі видеосиомкаларда интернет кепке келісілі етілдіп ясалғанлар. Үйгінлаушылардың белгілуінші, бұ амалламаға деп Гамзат Аджигелдиевтің яратушылығы босына сайланмаған. Неге десе, оның асарларында ноғай тілінің байлығы емше берлігі ашықтан ашық сезіледі. Язушылар Исак Апаев әм Мұрат Авезов айтқанша, егер бала өз туған тілін білмеген тілса, оның қолына Гамзат Аджигелдиевтің кітабын сылатпа керек. Алтынай Тортаева, Гамзат Аджигелдиев, Қойшы.
Ама қыста, язда болса яйда да, нәзік сазлы зұрнай, ойнай, тоқтамай, құм басында қойшы тұра маяктай, болармын ма оны көріп мақтанмай. Амалламады ұйғынлаушылар журналист Эмир Отивалиев, туған тіл әм әдәбиет оқытушы Тұлпар Шайырлық Күптің етекшісі Салимет Майлыбаева, мектептің кітапхана құлықшысы Нұрсият Зарманбетова. Проекттің асыл мұрады, ясауқады Ноғай халықтың шайырлық асавасына ем тіліне ес еттіру. Өкінішке елден елға яснесіл арасында ана тілге қызығу йоғалады. Ама ұйғынлаушылардың айтуынша, мұндай интернет проектлер Ноғай тілін сақлауға емянландыруға, мәселелерін ашықлауға себебін тидірер. Бұл проекті етуімізді біз босына туыл. Недесі ұзғы заманларда тіл мәселесі бек өткір туады. Сол мәселеді шешу үшін біз оқытушылар алдымызға үйкен мұратлар салып, ісілейміз. Интернет тармағына шығарып, көрметпей сөйеміз. Басқа мектеплерді, басқа ауылар да сөйтіп сілесін деп. Недесі, мысалы, дүнияда саулай дүнияға яйылған, түйді шашыраған Ноғайымыз бір-бірісімен Ноғай тілде, туған тілде сөйлемей боладылар. Тек не яңларда турнир болды футбол бойынша. Сонда Европа Ноғайлары білмейділер орысша, а Россия Ноғайлары білмейділер англисше. Ама олар Ноғайлар біледілер Ноғай туған тілін. Сонышында оларға еңгіл болды. Бір-бірісімен сөйлемеге, бір-бірісін аңламаға. Мен ойлайым, сосы тіл білуіміз біздің бек керек зат. Недесе тіл жоқ болса, халықта жоқ. Рабет Кокова, Эмир Утивалиев, соң хабарлар Дагестан Республикасынан. Бүгін біздің студиядың қонағы деген рубрикада Еркін Юрт ауылының сыйлы яшаушысы Әмір Бейеслемесов. Абу Нур қаласында өзінің араб тілін оқыған еларын ескереді. Бақара сүресінде 5 аятын әрлерлі оқиылдар да, онан соң Ясинді оқиылдар, оны да әрлерлі. Онан соң көшелер қысқа сүрелерге Аллады сыйлайдар да, отырып сыйлайдар. Байғамарға салауат айтқан заманда салы елді халқы тұрыстандыр. Оның қишығы ері бар, келіспен ері. Неге? Аллады сыйлаймыз отырып, байғамарға етке заманда тұрамыз. Ене сүйті баше, сүйті барады. Ендігі сен Амар Хайямды нетін келеді. Амар Хайям. Амар Хайям бір кесек, мұне қызымда бар, сон мен бір заманымды өзінің көзімді әру көрмейді. Несі бар, Азиятта. Сон бір кішкене түскен еді маған сборнигі, кішкене кейін. Сонда бір кесегімен сон көрсіріп қағамыз оны. Айтпаға, исламмен қолласып, еру бізге қайда. Бірде стакан қолымызда, бірде Құран, бірде Құран. Солай еріміз ер жүзінде. Не мұсылман болмай, не кәфір болмай, не шынты мұсылман. Ене со бізге бек мүлде сөйлігі заманда, қараймын деме соңынан берді, Амар Хайямынан берді, сөйлігі дүнге тұрған көйіп. Бір затта тұрған көйіп. Көлігі көйіп. Оңа соң надай бар оны. Түн ортасы мешітке келдім, намаз туы етерім, намаздығым шырген сырықтырған едім. Басқасын сырықтыру мұрадым. Сонда, недесу Абу Нур. Абу Нур деген Нұрдың атасы. 96 ясындағы Ахмад Кафтару деп бәреді. Сол, неді мешті, университеттің үйкуіні, сол өзі түзгон, өзі құрастарған, соны өзі етекшілейді. Сонадың несінде икон, мәне актавы зал деп айтандар, сонды икон бөлмеді, мәне емагүн. Емагүн, нау тақ қотырып, науын тұғыртып, сон тақпан бірге тұғыртып әкеледі әнелдер науын. Алдың, мәне ал шешекей бар бұр оза деп айтады. Сон алдына ал шешекейлер төсілгін. Өзің тағы да ал шешекеймен өрлігін. Бізге ене сол оқытаған еді, онда сол мешітте Абу Нурға оқытаған еді. Малайзиядан кегендер, Англиядан, Америкадан кегендер, басқа мүлі европейский халықтардан кегендер.
Біз мұнан барған ек, мұны Керу Кавказдан 80 адам болып. Ене соны біз тыңлайдан ек, тыңлаймыз. Незе тыңлаймызды? Біреуімізді бір арабша о замандан білген адамдар бар еді арамызда. Мұны кім Бодрақ Мұрат, ол сирийский диалекті де біле танеді. Оның литературын тілді. Мен басқа, мұна ерлерді, маға басқадан басқа жоқ. Ол білген деп. Мен оның қайтысын ағамыды. Сынағаным, мен орын медицинасында сынадым. Мәға операция етілер. Ғрижаға. Ал енді мен білмеймен де, арабша сөйлеп білмеймен. Бодрақ Мұрат біледі. Сонда еткенлер операция? Сонда. Сонда барды хирургқа барған заманда, науы айтты тіледі. Сөйле аңлаймын мен оның тілегенін. Бойлақ болса, мен литературыны тілімі сөйле деді. А лугат адабият ол несі литературы. Ана ойтты, пожалуйста, тафаддал. Сонымен айт. Міне көтере қайды анау мен берді маға, мизат етпей керек маға, қайтып әзірленмей керек. Ене соны нау маға көшіп тұрды. Көшіп тұрды. Көтерізді деттім, бір емадан барғамын. Нау әкеттім, мен әші әкеттім. Операция етті. Лайма, міне лайма бір ампула салды, надай қысқа аяқлы санитарға. Инъекция етті, ене соны білмеймін. Бір сәттен ұянғамын. Бір сәттен. Палатада ма, мен оның операцияны шығарып, палатаға, общий палатаға салғандар. Аулардың есімен құлықларына көрі, нызамларына көрі, менде операцияны шыққан адам бір сәттен артық жатпайды онда. Мен шығарды ебірілер ма? Мен шығарды. Ну, мен сонда не итян адам ма, мен ауыз ма? Итян адам ма? Бір емадан ау қышып бастады бітіп. Мен сұрды лезген кесіп-кесім шығарында тастамын. Өзім шығарып тастамын. Нау енді мен әкеткен, бір емадан заман кейін заманда әкеткен, ауға айды, көлдер мәдей оғын дедім. Қайда дедім, мен айтам, мен өзім шығарып тастамын, өз сейірсін едім. Бізде ене сонда етіне мен операциямын көп жатамдар. Бір жетті бір, мен білемін. Бір сегіз күн жатты, мен маға жүру еткен адам сонда едім мен. Ана сонда. Әлеметі сонда басқа заттарда өнерлері, мен өнерлері, өнер деген бізде міне полиция государство деген. Анда қарайсың автобустың артына да мінгендер, алдына бампердерінен мінгендер, үстіне де мінгендер. Неге? А вот исламдан айтады да, әрбір адам жаратылады келеді жасауға өзінің жазуымен. Сонымен білдіру бөлігі өз құлығын бітірді. Мен сізбен амандасамын. Алдыда сізді күн әлі ақында білдіру сақлайды. Бүгін Қараша Черкес Республикасында күн аралас бұлтты, салқын, жаңбырлы күн. Черкесте күндіз жаңбырлы 14-15 градусқа дейін жылы, кеше жаңбыр 10-12 градусқа дейін салқын. Нұға районында бұлтты, үйкен болмаған жаңбыр, күндіз ауа 15-16 градусқа дейін жылынақ, кеше жаңбырлы 11 градусқа дейін салқын.